Назарларыңызда жаңалықтар, студияда Жамбыл Зинолла және сурда аудармашы әріптесім Жамбута Сәрсенбаева. Тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев келешек ұрпаққа арналған уақыт капсуласын қалдырды. Оны 30 жылдан кейін ашуға болады, яғни 2050 жылдың ұрпақтары елбасы үндеуін оқи алады. Сол уақытта мына тұрған сіздер елге қызмет ететін жасқа жетесіздер, деді Нұрсұлтан Назарбаев. Капсула сақ дәуірінен келе жатқан дәстүр бойынша табиғи тастың астына қойылды. Онда ұлттық ою-өрнектер көрініс тапқан, сондай-ақ бұл елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың келешек ұрпаққа арналған уақыт капсуласы деген жазу бар. Айта кетейік, Алматыда кемеңгерліктің 30 жыл атты конференция өтіп жатыр. Онда тұңғыш президенттің осыдан 30 жыл бұрын Қазақстан Коммунистік партиясының бірінші хатшысы болып сайланып, елді тұрақты түрде басқару кезеңінде жеткен жетістіктер талқы таразысына салынуда. Алматы еліміздің, тәуелсіздігіміздің алтын бесігі, бәріміздің ең жақсы көретін қаламыз, білімнің орталығы, менің де туып өткен жерім. Сондықтан сіздермен кездескенге өте зор қуаныштымын. Бүгінгі жасайық деп тұрған шараның маңызы өте үлкен. Мінекей, бүгін біз менің елбасына келгеніме 30 жылдық болған мерекесін атап өтейік деп жатырмыз. 30 жылда көпшіліктеріңде 30 жасқа келген жоқсыңдар әлі. Тәуелсіздікпенен қатар өсіп келе жатсыңдар. 28 жыл тәуелсіздік жағдайында Қазақстанымыз болмаған биікке көтерілді. Бәрің білесіңдер, біле бермейсіңдер. Аталарыңнан сұрасаңдар, қандай жағдайды бастан кешкенімізді барлығы біледі. Осындай жағдайға жеткеніміз елдің бірлігі, елдің болашаққа деген үміті орындалу болып саналады. Сондықтан мінекей біздің бүгінгі Қазақстанды осындай қып жайнатып алып келді. Ендігі мына капсуланы бұдан 30 жылдан кейін ашқанда қандай менің үндеуім бар екенін көретін болады. Халық пен президент бір болса ғана табысқа жетеміз. Ішкі қарама-қайшылыққа тап болған елдер көштің соңында қалып қояды. Бүгін тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев Алматыда өткен кемеңгерліктің 30 жыл атты халықаралық конференцияда осылай деді. Жиынға елбасымен қатар мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев та қатысты. Айта кетейік, тұңғыш президент осыдан тура 30 жыл бұрын 22 маусымда Қазақстан Коммунистік партиясының бірінші хатшысы болып сайланып, елді тұрақты түрде басқарған болатын. Содан бері елбасы бастап, халық қоштап жеткен жетістіктер ұшан теңіз. Тұңғыш президент еліміз тәуелсіздік алған сәтте қабылданған алғашқы шешім Семей ядролық полигонын жабу болғанын айрықша атап өтті. Одан кейін Арал теңізін қалпына келтіру, жас ұрпаққа сапалы білім беру және шекараны шегендеу сынды жұмыстар кезең-кезеңімен жүргізілді. Қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін халықаралық ұйымдар құрылып, көрші мемлекеттермен экономикалық байланыс бекіді. Дегенмен алдағы уақытта осы жетістіктерді жалғай білу келешек ұрпаққа жүктелген маңызды міндет, деді елбасы. Халық пен президент бір болғанда ғана табысқа жетеміз. Оны көп басшылар, кемеңгерлер айтып кетті бәрімізге. Біз барлық жетістіктерге тек ынтымақтың арқасында ғана қол жеткіземіз. Ішкі қарама қайшылыққа тап болған елдер ілгері емес, кейін кетіп, әлемдік дамудың көшінен қалып қойды, білесіздер. Бірнеше рет төңкеріс жасаған елдер не болып жатыр? Дүниеде. Қазірдің өзінде 40 миллион Египеттің халқын 150 миллионға жеткізген басшылар төңкеріс жасап, барлық істеген жұмыс артқа кетті. Ана солтүстік Африкадағы төңкеріс жасаған елдердің барлығы қазір бұт-жыт болып бірін-бірі өлтіріп жатыр. Айта берсе көп, біз жастарға миына сіңдіруіміз керек. Бізге тыныштықтың арқасында дамып, буынымызды бекітуіміз керек әлі. Жас мемлекетпіз. Жиынға шетелдік мемлекет қайраткерлері де қатысты. Олар елбасы билікте болған 30 жылда жеткен жетістіктерді саралап, сол тәжірибені қолдану ниетін білдірді. Ал мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев жастарды ортақ отанымызды одан әрі гүлдендіруге шақырды. Бұл жолда елбасы айқындаған саясат жалғасып, артылған сенімге адал болу керектігін айтты. Қазіргі заманның қарқыны мүлдем өзгеше. Бәсекеге толы заманда өмір сүріп келеміз. Сондықтан дәл осы тарихи межеде елбасымыз айқындап берген бағдарға адал болып, Қазақстанның өркендеуі үшін еңбек ету,
басты мақсат деп түсіну қажет. Бүгін осы маңызды жиында елбасымен бірге жылдар бойы қызмет еткен үзеңгілестері, әріптестері отыр. Елбасының еңбек жолы ел дамуының жылнамасы. Дүниежүзі қауымдастығы Кеңес одағының күйреген қалдықтарынан жаңа мемлекеттің қалыптасу жолына куә болды. Сол кезде алып державалардың арасындағы Қазақстанның жарқын келешегіне күмәнмен қарағандар көп болды. Дегенмен, елбасының теңдессіз еңбегінің арқасында мұндай теріс болжамдар орындалған жоқ. Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев жаңа мемлекетті ғана емес, бір тұтас ұлтты қалыптастыра білген кемеңгер басшы. Парламент мәжілісінің төрағасы Нұрлан Нығматуллин осылай деді. Елбасының сарабдал саясат арқасында Қазақстан дамудың даңғыл жолына түсті. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев бабаларымыздың ғасырлар бойы аңсаған арманын орындап, тәуелсіздікке қол жеткізді. Осы тарихи сәтте елбасымыз оң шешімдер қабылдап, халықтың өмірін өзгертуге маңызды қадамдар жасады. Нұрсұлтан Әбішұлы жаңа мемлекетті ғана емес, сонымен бірге қазақстандықтарды жаңа бір тұтас ұлт етіп қалыптастырды. Сондықтан бүгінгі гүлденген Қазақстан ол елбасының еңбегінің нәтижесі, ол елбасының еңбегінің жеңісі мен жемісі. Қоғамның тұрақты дамуындағы еліміздің экономикалық және әлеуметтік саяси жаңғыруындағы елбасының рөлі басым. Бұл Алматыда өткен Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың ел басшылығындағы 30 жылдық еңбегіне арналған кемеңгерліктің 30 жылы атты халықаралық ғылыми конференцияға қатысушылардың ортақ пікірі. Жаһандық қауіпсіздікті қамтамасыз етудегі бастамалары әлемдік қауымдастықтың қолдауына ие болып, өз нәтижесін берді дейді жиынға қатысушы сарапшылар. Ол ел билігіне келген сәттен бастап мемлекет шекарасын шегендеп алудан бастады. Шекарасыз мемлекет жоқ деген ұстанымда болды. Сондықтан ол өз ұлтының нағыз патриоты, елі мен жерін сүйетін азамат. Бір ауыз сөзбен айтқанда, Нұрсұлтан Әбішұлы соңғы 30 жылдық өзінің мемлекеттік қызметіменен өзінің әлемдік деңгейдегі лидер екенін, сондай үлкен тарихи тұлға екенін дәлелдеді деді. Осыған біз мақтандық. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев елбасымыз барлық осы жинаған тәжірибесін, білімін, талантын осы мемлекеттік құруға арнады. Біз сол қазір куәсі болып отырмыз. Осы 30 жылдың ішінде біз қазіргі бүгінгі Қазақстан, тәуелсіз Қазақстан әлі де дамитынына көзіміз жетеді. Кеңес одағы адыраған тұста мемлекет құру Нұрсұлтан Назарбаевтың ғана қолынан келді дейді генерал-майор Павел Новиков. Елбасымен 40 жылдан бері таныс ол қоғамның әр саласын дамыту үшін қабылданған шешімдерге куә болдым дейді. Нәтижесінде ішкі сыртқы саясаттан бастап мәдениет пен спорт өркендеді. Тұңғыш президенттің батылдығы, табандылығы мен еңбекқорлығы арқасында Қазақстан аяққа тұрып әлемге танылды дейді Павел Новиков. Огромная нагрузка. Колоссальная нагрузка. Бұл үлкен еңбек, зор күш қуатты талап етеді адамнан. Егер ол кісінің жауапкершілігі болмаса, қалай болар еді? Біздің мемлекетіміз тек қана танымал емес, Біріккен ұлттар ұйымы деңгейіндегі елдердің қоғамдық саяси шараларына қатысып, беделді ұйымдарға төрағалық етті. Шанхай ынтымақтастық ұйымын алыңыз. Қазақстан әлемде белсенді ұстанымға ие. Мұның бәріне біз білікті басшының арқасында қол жеткіздік. Ұлт көшбасшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың жүріп өткен өмір мектебінің мемлекеттік мәселелерді шешуде көмегі болды деп еске алады мемлекет қайраткері Ғани Қасымов. Жас егемен елді саяси экономикалық даму жолына салу президенттік институттың арқасында ғана емес, ұлт көшбасшысының ерекше тұлғалық ұстанымдарының арқасында мүмкін болды. Шетелдік тәжірибелерді елімізге әкелуден, оны бейімдеуден ешқашан тартынған емес. Қиындықтан қорықпай, қарамағындағыларға күрделі тапсырмаларды жүктейтін. И вот эти его личные яркие качества. Қазір айтуға оңай, бірақ ол кезде бәрін басынан бастау керек болды.
Өндіріс аграрлы сектор. Ол кісінің жеке тұлғалық қасиеті ерекше. Ішкі түйсігі адамға тән емес деп айтар едім. Қауіп қайда? Ол сол жерден табылатын. Келісімге де тез қол жеткізеді. На дальних подступах границ он Мемлекет басшысы біздің сайлауалды тұғырнамасын жүзеге асыру жөніндегі іс-қимыл жоспарын бекітті. Іс-қимыл жоспарында сот жүйесін жаңғырту, полиция қызметіне қоғамдық бақылауды күшейту, мемлекеттік қызметті жетілдіру, квази-мемлекеттік секторда қоғамдық бақылау мен есеп беруін күшейту, монополистер тарапынан бәсекеге кедергілерді жою, азаматтарға кепілді әлеуметтік қолдау көрсетуде бірыңғай стандарттар белгілеу, олардың қаржылық мүдделерін қорғау және басқа да бірқатар іс-шаралар қамтылған. Кешенді және ұзақ мерзімді сипаттағы ведомство аралық іс-қимылды қажет ететін мәселелерге қатысты мемлекеттік органдар тарапынан жеке жол картасы жасалады. Оны әзірлеуге қоғамдық сарапшылар тартылмақ. Бұл құжаттар мемлекет басшысының жүктеген міндеттемелерінің нәтижелі әрі бекітілген мерзімінде орындалуын реттейді. Ал жоспардың орындалуын бақылау президент әкімшілігіне жүктелді. Мемлекеттік саяси шешімдер қабылдауда жастар пікірінің ескерілуі, олардың жалпы ұлттық талқылау алаңдарына атсалысуы құптарлық қадам. Нұр Отан партиясының сайлауалды бағдарламасында да осы бағыттар туралы айтылды және бүгінде орындалып келе жатыр дейді Қазақстан студенттер альянсының көшбасшысы Ілияс Түстікбаев. Қасым-Жомарт Кемелұлының сайлауалды бағдарламасы бізге өте жақын болды. Себебі бұл қазіргі таңдағы Қазақстанның дамуы және де елбасының тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың салып кеткен дара жолын жалғастырушы құжат. Бұл бағдарлама арқылы біз өзімізде көбірек жастарға көңіл бөлген байқап отырмыз. Соның ішінде атап айтар кететін болсақ, бұл қазіргі жастарымыз билік басына көбірек келуі және де осы президенттік кадрлық резервтің қалыптасуы. Парламент қос палатаның бірлескен отырысында өткен жылғы республикалық бюджеттің орындалуы туралы үкімет пен есеп комитетінің есебін бекітті. Қаржы министрі экономикада тұрақты өсім барын айтты. Министрдің мәлімдеуінше бюджеттің басым бөлігі әлеуметтік салаға жұмсалды. Алайда кемшіліктердің де барын жасырмады. Кейбір бюджеттік шешімдердің нәтижесінде 138 миллиард теңге тиімсіз жұмсалған. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Өткен жылдың қорытындысы бойынша елімізде бюджеттің әлеуметтік бағыты сақталды. Жалпы алғанда осы мақсатқа 4 триллион теңгеден астам қаражат жұмсалды. Олардың жартысынан көбі әлеуметтік көмек және әлеуметтік қамтамасыз етуге бөлінді. Бұл ретте сапасыз бюджеттік шешімдер де болды. Соның нәтижесінде 138 миллиард теңге тиімсіз игерілген. Сенаторлар енді мұндай жайттарға жол бермеу керектігін айтып, оның шешу жолдарын ұсынды. Атап айтқанда субсидиялау, несиелеу, бюджеттік бағдарламалардың іске асырылуына ерекше назар аудару қажеттігін айтты. 2018 жылы парламент 80 заң қабылдады. Соның ішінде үкімет енгізген 5 дербес заң жобалары бойынша депутаттар 808 түзету енгізген. Бұл орташа алғанда әр заң жобасына 160 түзетуден келеді. Бұл деректер заң жобаларының сапасыз әзірленуін, құқықтық мониторинг тиісті түрде өтпейтінін, жүргізілген ғылыми сараптаманың тиімсіздігін көрсетеді. Ал Ольга Перепечинаның айтуынша ел бюджетін орындауға байланысты мәселелер жылда көтеріледі. Сондықтан Қазақстанның бюджет және салық заңнамасына өзгерістер енгізу қажет және оны мүмкіндігінше тезірек жасау керек. Өйткені мемлекеттің қаржысы мемлекеттік міндеттемелерге тәуелді болып қалды. Безусловно, определенная работа правительства проводится. Әрине, үкімет тиісті шараларды қабылдап жатыр. Десе де бюджетті жоспарлау мен қаржының жұмсалуына сыни тұрғыдан қарау керек деп ойлаймын. Бұл бюджеттегі процестерді жақсартуға көмектеседі. Экономикада өсім бар дейді сенаторлары. Дегенмен өткен жылы коммерциялық банктердің салықтық төлемдері 2017 жылға қарағанда 11%-ке аз болды. Бұл ретте қаржы институттарының төлемдері барлық салықтық түсім мен төлемдердің 2,2% құрады. Сондықтан осыған да көңіл бөлгені жөн.
Размер госпомощи и налоговых выплат несопоставимы. Мемлекеттік көмек пен салық төлемдерінің мөлшері тең емес. Әзірге экономиканы әртараптандыруды ілгерілетуді кезең-кезеңмен іске асыру керек. Экономикалық өсу және бюджетке кірістердің өсуі әлі күнге дейін шикізат секторы мен әлемдік нарық конъюнктурасына байланысты. Шикізатты қайта өңдеуге, құн салығы қосылған өнімдер мен тауарларды шығаруға тиісті көңіл бөлінбейді. Қазақстан бүгінде еларалық бәсекеге қабілеттілікті дамытуға, қабілетті экономиканы басқарудың жаңа моделін қажет етеді. Мұндай бірлескен отырыстар екі арада диалогты орнатуға зор мүмкіндік береді. Сенаторлар министрлік өкілдерін сұрақтың астында қалдырды. Какова эффективность бюджетных средств, вложенных... Мемлекет пен жекеменшік әріптестіктің нәтижесінде тиімді жұмыс істеп жатқан жобаларды білеміз. Десе де инвесторлардың жауапкершілігін көтеру үшін олардың келісім шартта көрсетілген өз міндеттерін орындау мақсатында қандай қосымша шаралар қолға алынып жатыр. В текущем году мы этот вопрос скоординировали, взяли на мониторинг. Осы жылы бұл жұмысты үйлестіруге барынша назар аударып жатырмыз. Әзірге міндетінен бас тартқан инвесторлар жоқ. Бірақ біз оның алдын алуымыз керек деп есептеймін. Екі арадағы тепе-теңдіктің сақталуы тиіс. Жобалардың нақты жүзеге асуын бақылауда ұстаймыз. Жиында отандық автоөнеркәсіптің дамуы мен тұрғындардың темір тұлпарларды сатып алу жайы да тыс қалғаны жоқ. Бүгінде жергілікті өндірістің автомобильдерін сатып алуда негізгі кедергі несиелік ресурстардың жетіспеушілігі. Көлікке деген сұраныс арта түсуде, ал қаржыландыру көлемі халықтың қажеттілігін қанағаттандыра алмай отыр. Планирует ли правительство увеличить объем финансирования? Үкімет автонесиеге қатысты тұтынушыларға берілетін несиенің көлемін қашан өсіреді? В прошлом году мы финансировали по льготному по автокредитованию порядка. Былтыр 3200-ге жуық автокөлікке үкіметтің жеңілдетілген несиесі берілді. Биыл бұл көрсеткіш 5 есеге артпақ, яғни отандық жаңа автомобильді несиеге алуға мүмкіндік жасалады. Сенаторлар трансферт бөлу шараларының қалай жүргізіліп жатқандығын да сұрап білді. Бюджетті нақтылау процесс қазіргі біздегі жаппай цифрландыру кезеңінде біршама уақыт алып отырғанын ескере келе, алдағы уақытта аталған рәсімдерді жеңілдету және қарау мерзімдерін қысқарту бойынша жұмыстар атқару жоспарларыңызда бар ма? Нысаналы трансферттердің көбісін қазір жергілікті бюджеттердің шығыстар базасына енгізу мәселесін қарастырудамыз. Яғни мынау жалпы сипаттағы трансферттерге енгізу. Оны біз мынау алдымыздағы 3 жыл жалпы сипаттағы трансферттердің заңына енгізетін боламыз. Депутаттық корпус гранттық қаржыландыру мәселесінде қозғады. Бұл қашан да өзектілігін жоймаған тақырып. Согласно постановлению правительства, операторам в сфере грантового финансирования. Үкіметтің қаулысына сәйкес үкіметтік емес ұйымдар гранттық қаржыландыру саласындағы оператор азаматтық бастамаларды қолдау орталығы. Ол мониторинг жүргізіп, мемлекеттік гранттардың жүзеге асырылуын бақылауы тиіс. Міндеттері нақты заңмен белгіленген. Сауалым, бұл мониторинг іс жүзінде жүзеге асырыла ма? Бұл біздің қоғамға не береді? Нақты әсері қандай? 2018 жылы республикалық бюджеттен қанша грант бөлінді және оны қанша үкіметтік емес ұйым алды? За 2018 год, значит, порядка 30 проектов. 2018 жылы 30 жобаға 200 миллион теңге қаржы бөлінді. Жалпы 1 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінуі керек еді. Оның 800 миллион теңгесі Астана банкінде қалып қалды. Айта кетейін, азаматтық бастамаларды қолдау орталығында басшылық ауысты. Қазір сіз айтқан мәселелерге қатысты іс-шараларды қолға алып жатырмыз. Сенаторлар медицинаға қатысты жайттарды да назардан тыс қалдырмады. Мәселен, денсаулық бағдарламасы ана мен бала өлімін төмендетуге әсерін тигіз алмаған. Сергей Ершов бұл мәселені шешу үшін қандай шаралар қабылданатынын сұрады. Денсаулық сақтау министрінің айтуынша себеп кадр тапшылығы. Осы жылдан бастап қабылданған заңға сәйкес мемлекеттік грант бойынша оқыған жоғары оқу орындарының түлектері аймақтарға міндетті түрде барады. Бүгінгі таңда бұл жұмыс басталып кетті. Түлектердің 72%-ның қайда барып жұмыс істейтіні белгілі. Ал Дүйсенғазы Мусин еліміздің агроөнеркәсіп кешеніне инновацияны енгізуге қызығушылық білдірді. Атап айтқанда қаржыны бақылау мәселесіне. Есептік жылда ұлттық аграрлық ғылыми білім беру орталығының жарғылық қорын ұлғайтуға 4,1 миллиард теңгенің 2,9 миллиард теңгесі немесе 70%
қандай себептермен игерілмеді? Бұл қаражатты игерілмеуге қатысы бар Нанос акционерлік қоғамының бірінші басшылары бүгінгі күні жұмыстан кетті. Еншілес кәсіпорындардың басшыларына әкімшілік тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Нұрлан Қылышбаевтың ауыл шаруашылық министрлігіне көңілі толмайды. Өз сауалын бірнеше мәрте жолдағанын және оған уақытында жауап келмегенін де атап өтті. Жаңа заводтардың құрылысын субсидиялауға бағытталған қаражатты қолдау бар кәсіпорындарын жаңғырту субсидиялауға бағытталған жөн бе? Және қолданыстағы кәсіпорындардың толық қуаттылығына жүктемеу туралы бағдарлама бар ма? Деген сұрақ қойылған сізге. Қазір кезде осы агрокарта бойынша жұмыстар жүргізіп жатырмыз инвесторлармен бірге. Ол агрокартаны осы жылдың аяғына дейін қарап бітіреміз деп ойлаймын. Ал енді мына жаңадан салынып жатқан заводтарға келетін болсақ, бұл жердегі келіп жатқан инвесторлар өзінің қаражатымен келіп жатыр. Олардың қазір келіп жатқан қаражаты жобамен 70% шетелдік инвестиция, 30% осы біздің еліміздегі екінші деңгейлердің банктердің қаражаты. Жалпы сенаторлардың айтуынша өткен жылы Қазақстанда базалық капиталға салынған инвестиция 17%-ке артты. Бұл экономиканың барлық салаларын дамытуға ықпал еткен. Қарлығаш Қайыпбекова, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24. Алтай Көлгінов Нұр Отан партиясының қалалық филиалының жаңа төрағасы болып тағайындалды. Бұл туралы партияның кезектен тыс конференциясында белгілі болды. Партия төрағасының бірінші орынбасары Мәулен Әшімбаев елордалық бөлімшенің жаңа басшысын құттықтап куәлік табыстады. Сондай-ақ жиынға қатысушылар мемлекет басшысының ұлықтау рәсімінде айқындап берген ел дамуының басым бағыттарын іске асыруды талқылады. Партиялықтар сайлауалды науқан кезінде атқарылған жұмыстарды да сөз етті. Мысалы, бірге акциясы аясында халықтан 540 мың өтініш пен ұсыныс түскен. Оның 28 мыңын елордалықтар жазған. Осы ретте Мәулен Әшімбаев барлық өтініш партия назарында болатынын атап өтті. Сайлау нәтижесі арқылы Қазақстан халқының басым көпшілігі елбасының саясатын ары жалғасуын қалайтындарын және елбасымыздың барлық стратегиялық бағдарламаларын ары қарай тиімді жүзеге асырылу керектігін енді көрсетіп отыр, соны танытып отыр. Сондықтан ары қарай бәріміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың сайлауалды бағдарламасының аясында елбасымыздың саясатын ары қарай жалғастырып, сайлауалды бағдарламада көрсетілген нақты жұмыстарды жүзеге асыру үшін бәріміз жұмылып жұмыс істеуіміз керек. Талдықорғанда бақ өкілдер арасында қазақ спорт журналистикасының негізін қалаушы Сейдахмет Бердіқұловты еске алу турнирі өтті. Жыл сайын Алматы мен Нұр-Сұлтан қаласында жалауын желбірететін жарыс биыл тұңғыш рет жазушының туған жерінде ұйымдастырылды. Облыстық ішкі саясат басқармасының бастамасымен өткен сайысқа еліміздің әр өңірінен келген 8 команда қатысты. Олар 2 топқа бөлініп өзара үздіктерді анықтады. Қызықты әрі тартысқа толы кездесуде 3-ші орын Талдықорғандық Тұран командасына бұйырды, 2-ші орынды Алматыдан келген Апорт тобы иеленді. Ал бас жүлдені бас қаладан келген Хабар арнасының қызметкерлері Қанжығаға байлады. Бұл шара байланыс және ақпарат қызметкерлері күніне орайластырылған. Зор ықыласпен келіп отырмыз, қалай дегенде де. Өйткені бұл журналистикадағы бірнеше буынды басын қостырады. Сондай-ақ және географиясында кеңей түскенін көріп отырмыз. Шығыс Қазақстаннан келіп жатыр, Қызылордадан келіп жатыр, Нұр-Сұлтаннан келіп жатыр, біз Алматыдан келдік деген сияқты. Сондықтан қашанда бұл журналистердің арасындағы достық рәуіш турнирі Сейдагаң адал болған спорт журналистикасына біз де Сейдагаң турниріне адалдық арқылы өзіміздің пейілімізді көрсетуге тиіспіз. Мы очень рады приветствовать всех этих команд. Біз командаларды қуана қарсы алып отырмыз. Өйткені тілшілер қауымы осы жарыста бір-бірімен етене жақын танысады. Олардың өзара байланысын нығайып, қарым-қатынасы жақсара түседі деген ойдамыз. Әзірге айтарымыз осы. Ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.